Шығыс жылнамасына сәйкес есігімізден енгелі тұрған жыл иесі ұлу, халық арасында ұлу жылы өте жайлы, жақсы болады деген сенім бар. Бейбіт өмірді сүйетін, жаны тыныштықты қалайтын, ақылды да зерек адамдар осы жылы туады деседі. Жыл иесінің тағы қандай ерекшеліктері бар екен, тақырыпты тілшіміз сабақтайды. Зол ғалымдар, жануарлар дүниесін омыртқасыздар және омыртқалылар деп үлкен екі топқа бөледі. Ұлу омыртқасы жануарлар тобына жатады. Бұл жәндіктің жер жүзінде 130 мыңдай түрі бар екен. Көбі сулы ортада мекен етеді. Сондықтан түркі жұрты бұл жылы құрғақшылық қашық, астаток астық болады деп жорамалдаған. Бір сөзбен ұлы жайбарақат жәндік, ештеңемен қақ соғы жоқ. Бұл жылы туған адамдардың да бойынан осы қасиет табылады дейді мамандар. Ұлы бір минуттың ішінде 7 сантиметр қашықтықты жүріп өтеді. Жүрісі баяу болғанымен жұмысы шалт, өз салмағынан 10 есе ауыр затты тасымалдай алады. Өзі түймедей болғанымен етінің ақуыз мөлшері тауық жұмыртқасынан бірнеше есе жоғары. Тарихқа көз жүгіртсек, ұлы жылы талай елеулі оқиғалар болды. Мәселен, ғасыр басында Семей полигонындағы соңғы ядролық сынақ алаңы жойылды. Дәл сол 2000-ші жылы еліміздің ұлттық қоры құрылып, болашақтың капиталы қалыптаса бастады. Сидней төріндегі жаһандық бәсекеде алғаш рет 3 алтын иелендік. Жалпы салыстырмалы түрде ұлы жылы жақсылығы көп жылдар қатарында дейді қала тұрғындары. Ал өтіп бара жатқан жыл несімен есте қалмақ? Өткен жылға өкпе жоқ, жаңа жылға үміт көп демекші. Осы жылға көп рахмет айтамын, өзімнің басқа ерекше құндылықтарымен, ерекше қасиеттермен танысып, өзімді тағы да адам ретінде бірде бір шындап, өзімнің өмірімде орын табуыма өте көп үлес қосқан жыл болды. Менің отбасым үшін өте қуанышты жыл болды. Ұмытылмастай ерекшеліктері көп, енді айта берсек оның. Ұлымыз оқу бітіріп келді, қызымыз оқуға түсті Астанаға. Биылғы жыл енді елімізге бір құт береке әкелген жыл болды. 2023 жақсы естеліктермен есте қалды. Қызылордамыз көркейді, көптеген құрылыс нысандар салынды, анаға тағзым және де неке сарайлары жақсы естеліктермен осы жыл есімізде қалды. Сабағымызды да жақсы оқыдық. Осы 2023-те өзімнің көптеген жетістіктеріме жеттім. Армандағы телефонды алдым, мопедті де алдым. 23-ші жыл мен үшін біраз жағынан өзгеріс әкелді деп айта аламын. Жұмыс таптым, жұмыстан бөлек ол оқу жағынан да жаңа орта, жаңа дос таптым және де өзіме не керек екенін жалпы білдім. Ал ұлы жылының және бір ерекшелігі барлық уақытта кібісе жылдармен тура келеді. Яғни 4 жылда бір рет қайталанатын басы артық бір күн бар. Ол күн 2024 жылдың ақпан айының үлесіне тиді. Осылайша әлем жұрты бұл жылы 366 күн тіршілік кешпек. Не десек те қуанышы көп, қасіреті жоқ жыл боларына сенім мол. Жәния Төребекова, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.